Еліміздің орталығы мен шығысында тасқын жүру қаупы бар. Жылдағыдан көп түскен қар жағдайды ұшықтыруы мүмкін. Тіпті әлі де толастамаған қар Ақмола облысындағы жолдарды басып қалған. Қатынасы үзіліп қар құрсауында отырған ауылдар көп, қалың қар бірден ерсе, шығыс Қазақстан облысында да 108 елді мекенді су басқалы тұр. Қарағанды облысының 180 ауылындағы ахуал да тура осындай. Күннің көзінен маңдай жіпсіп, жер шалшықтана бастағаннан Семей билігіне маза кетті. Өткені шаһардың қар басқан 55 көшесі қауіпті. Әсіресе шығыс, Затон және Мирный кенттері қатаң бақылауда. Шенеуніктер тықыр таянғанда тұрғындар тығырыққа тіреп жатыр. Ауласынан қар шығармағандарды айыппұлмен үркітіп, үй жағалап кеткен. Тұрғындар болса тау боп үйілген қарды тазалауға шама жетпейді деп шырылдайды. Мына жерден оны тиіп апарат. Мұның бәрі ақша. Жалдаған техникалар сағатын алады ғой. Ал қаладан қар тазалауға қаржы бөлінеді. Ол қай қалтаға түсіп жатыр. Ақмола облысында соңғы 2 аптада көзді ашқызбай соққан бораннан 1000-ға жуық адамды құтқаруға тура келді. Өткен жылдар Көкшетау, Атбасар қалаларын тасқын су басқанда абдырап қалған басшылар қазір Көкшетау көшелерінен қар тиеп шығарған болып жатыр. Әйтсе де көптеген елді мекен әлі де қалың түскен қар құрсауында жатыр. Мәселен, Көктерек ауылының тұрғындары 5 күннен бері аудан орталығына жете алмай жүр. Біз қардың астында жатырмыз. Мүмкін пату болу керек, болады шығар. Намаз қаран, грейдерді ашпай отыр. Әкімге қаншама звондап, уже шаршадық звондап. Полевой вообще жүргізбейді. Анау районный центр 10 километр, соған жете алмай отырмыз біз. Ал Қарағанды облысында Қызылсу өңірдегі тас жолдарды жыл сайын шайып кетеді. Бұған басты себеп жол бойындағы суағарлар мен көпірлердің қардан уақытылы тазартылмауында. Мәселен, облыс аумағындағы республикалық маңызы бар жол 2500 шақырымдай болса, соның бойына қар күреге жұмылдырылған техника жартысын қамтуға да жетпейді екен. Ал өңірде 1300 суағар мен 90 көпір бар. Жолдың әр 100 шақырымына техниканы бөлсек, егер айтамыз ғой, енді арнай техника, спецтехниканы бөлсек, олар норматив бойынша жетіспеушілік орташа санап келгенде 30-40% ғана қамтылған. Соның салдарынан қардың көп түсуіне байланысты үлгермеу сондай орын алып отыр. Биліктегілер тас жолдардағы суағарлар мен көпірлер тазартылып жатыр дейді. Алайда қар ерте ерсе қиын болайын деп тұр. Өйткені қазірден ақ сай-саладан кеп жатқан қар суын қабылдауға дайындалып, қоймалардағы су нұраға жіберіліп жатыр. Сонымен қатар өзендердегі қатқан мұздарды жару жұмыстары да басталды. Жылда су басатын Самарқан су қоймасынан төмен орналасқан елді мекендер қатты назарда. Шкалов және Садовая ауылдарының айналасы тегіс қоршалды. Нұра өзенінің бойымен төмен орналасқан елді мекендерде қамдануда. Қызыл судың биылғы қарқыны осал болмайтынын бәрі біліп отыр. Тіпті облыс орталық Қарағандының өзінде де қауіп бар. Мамандар қаладағы 66 көшені су басуы мүмкін дейді. Ал синоптиктер наурыз айында күн жылынып, жауын шашын көп болады деп болжап отыр. Саят Дәулетжанұлы, Ұлан Нұрахмет, Айзат Тұрғынбек, Николай Колесниченко, КТК.